Көп-көп рахмет. Ал, бисмилля деп қорапты ашайық. Дайынсыздар ғой, қатысушылар? Что-то дайын емес сияқтысыздар ғой. Дұрыс. Ашылды. Ашылды. Ал, қағаздарын біртіндеп. Оқи бастайық. Жансая. Бір саусағыңды көтеріп отсаң болады, иә? Нәзік. Не болды, кенже? Нәзік. Екі дауыс нәзікте. Нәзік осы пара жатыр. Мәссаған. Нәзік. Мә, нәзік. Алдыға шықтың ғой кәдімгідей. Таңғалып жатырмын. Нәзік. Төртеу. Нәзік. Жансая. Айсажан, ақшам қалтамда қалатын болды деп отсың ба? Жоқ әлде, ту, неге маған дауыс бермедіңдер деп отсың ба? Микрофон беріңіздерші Айсажанға. Жоқ, шынымен де, наоборот, қыздарға қуанып жатырмын. Қыздардың арасында болатын нәрсе негізі. А так, я ақшам қалтамда қалатын бопты. Ол да жақсы дейсің ғой. Нәзікте 5 дауыс, Жансаяда 2 дауыс. Неге маған бірақ та хотя бы дауыс жоқ? Қыздар соншама ренжіп қойдың ба бәрін? Аватарка. Нәзік ренжімеші деп жазған сияқты. Аватарка деген енді Жансаяға берілген дауыс болып тұр ғой. Екеуінің көңілін қимай-қимай дауыс берген біреу сияқты ғой. Жансая. Қалай көңілкі? Жүрек соғып жатыр ма? 4 дауыс Жансаяда, 5 дауыс Нәзікте. Жалғастырайық. Жансая жүрекше. Мынау Шалқардың жазғаны ғой дейме? Сен жазғаның ба? Не? Шалқардың жазғаны. 5-5 болдыңыздар ма? Мәссаған. Кеттік ары қарай. Бэмби деген кім? Жансая. Жансая? Жансая Бэмби. Мен жазғамын. Бэмби деген лақабатың бар ма еді сенің? Ол кім еді, ол анау? Елік па? Елік қатты ұқсайды ғой. Иә, айтпақшы, иә, келеді. Расы менде Бэмби десеңіздер болады екен. Жалғастырайық. Жансая. Демеңіздер оны, мен ғана айтам. Жансая сәл алға шықтау дейме, 7 дауыспен. О, 10.000 теңге кетті. Айсажан. Өз-өзіме 10.000 теңге берем ғой деймін. Ей, сен жаңағана дауысымды Жансаяға берем деп жатқан еді. Жоқ, енді ол, хотя біреу менде болсын дейін да. Біреміз ол қыздарға беретін дауыс. Осында күдігін болды ма? Қатысушылардың ешқайсы маған дауыс беремін дау деген? Енді күдік емес, енді қыздар реально өнер көрсетті осы ол үшін. А сенікі не? Нереально өнер болды ма? Ол жерде мен үшін, мен өз-өзіме жетістікке келдім, Камила ханым. Мен өз жетістігім, комплексім жеңдім, ол маған жетеді негізінде. Жеткілікті дейсің ғой. Жарайды, жалғастырайық. Жансая алда келе жатыр, бірақ ситуация әлі өзгеріп кетуі мүмкін. Бірнеше дауыс бар мына жерде. Кезекті дауыс. Жансая. Қаншау болды? Нәзік 5, Жансаяда 9 болды. Мына жердегі дауыс санын есептейтін болсам, әлі де Нәзіктің озып кететіндей бір мүмкіндігі бар сияқты. Жансая түрін кәдімгідей қашып кетіпті ғой, не болды сонша? Қазір ұтпай қалсаң жылайсың ба? Микрофон беріңіздерші. Жыламаймын, жоқ, просто андай қобалжып болып тұрмын, бірінші рет голосование өткіздім негізінде. Алдыңғы маусымда білесіздер ме, біздер қатысушылар әр жаңағыдай апта сайын эфирден кететін. Сол кездегі қобалжуларын қазір түсініп тұрған шығарсыздар, е? Ол кезде кәдімгідей эфирден кетіп қалу мүмкіндігі бар еді. Сіздерде енді жай ғана жарыс, таланттар шеруі. Нәзік, сенің көңіл күйің қалай болып отыр? Өзім Жансаяға дауыс бердім. Жақсы, бірақ та көңіл күйім түсіп кетті бір адам үшін. Көңіл күйім түсіп кетті бір адам үшін? Кім үшін? Өзі біледі. Соншама көмектесіп, и сол. Мына жерде реніштер басталды. Бота саған айтылып жатқан дүние ме? Не болды? Түсіндіре кетіңіздер. Білмеймін, маған реніш қалды ғой. Мен просто жаңа маған Бэмби айтты ғой. Ботаға беретінемін дегеннен кейін мен Жансаяға бердім. Сол айтқан, Дело в том, что мен өз номерімді дайындамай көбінесе ботаға көмектескен едім. Соған кішкене. Қайсы-қайсы жеңіл қалсам бәрібір болатын еді, бірақ та өз уақытымды құртып оған ардаған үшін кішкене көн. О, нәзік еме, бұл сен ондай ренжитін. Жоқ, мен ондай ренжитін нәрсе де болған жоқ. Ой, мен үйтіп қатты серьез қалған жоқ. Жоқ, бәрі қарсы шықса да нормально болатын еді. Бәрі кім таңдаса, именно бота еген үшін. Себебі өз уақытымды өзіме жұмсама орнына оған құртқан едім. Ренжитінің орны ма, орны емес па? Бота қалай өлі? Негізі, я орны ғой, мен бірақ үйтіп қатты қабылдайды себе олаған жоқпын, жай ғана конкурс... Қатысушылардан да сұрап көрейікші, Нәзіктің ренжитінің орны бар ма? Негізі орны деп ойлаймын, өйткені Нәзік шынымен көмектесті, Нәзікпен бірге келіп, бірге кетіп жүр, Анна үшеуі, подружкасы, басқалар дауыс берсе де, білмеймін енді Нәзікке. Бір ботаға сен мен саған дауыс беретінем деп бір сөзіне бола Жансаяға олай білмеймін. Біз бәріміз білеміз, Нәзік деген өнерге жақын адам биге келгенде ол прям жан дүниесін беріп дайындалады. И ботаға да солай жан дүниесін уақытын беріп көмектескен. Сондықтан бірінші орында. Бұл жерде енді былай ғой, жарайды, бұл тақырыпты ертең талқылармыз, қазір уақыттығыз болып тұр. Бұл жерде енді Нәзік те жылағысы келіп отыр, Жансая да жылағысы келіп отыр, түрлерінен көрініп тұр. Бірақ Нәзіктің жылағысы келіп отқан себебі нақты жеңіліп бара жатырым ба, жоқ әлде расымен де бір сатқындық көргеннен кейін бе? Ертең талқылайық, ал әзірше жалғастырайық. Жансая, 10 дауыс болды. Айсажан, тағы бір 10 мың теңге кетті. Ұлықбек, мәс саған. Ертең айтасы 10 мың теңгеңді берді ма, жоқ па, жарай ма? Сұраған жоқсың ба? Ол үшін емес, жай өзіңе ұнады ма сонда? А ол болмаса, ботаға дауыс беретін едің, Айсажан болмаса. Нәзік. Нәзік. 6 дауыс болды ғой, е? Және соңғысы Айса дейді. Ділбар. Но Ділбардікі ең соңғысы. Деп, жүрек салып қойыпты қасына. Бір проблема туғызып қойын ба? Аяқ астынан сөйтіп. Ал сонымен Нәзікте 6 дауыс, 3 дауыс Айсажанда және 10 дауыс Жансаяда. Мына үстелді алып кетсеңіздер, сұрасам болады ма? Орта ашық болсын, көп-көп рахмет. Ал мен үшеуіңізді ортаға шақырам, келіңіздер. Айсажан, сенде шық, сенде үздік үштікке үліктің ғой. Бұл жерде әрқайсыларыңыз бір жеңімпассыздар деп айтқым келеді, тек үшеуіңіз емес, қалған екеуіңізде, өйткені оңай емес, 19 миллион халықтың алдына шығып өнеріңді көрсету, ол қандай өнер болса да. Оның үстіне мына жерде қаншама фобия жеңілді, сондан кейін қанша жаңағыдай болмаған, армандаған, бала күннен бері армандап жүрген дүниелер іске асты. Бір болайық жобасына сол үшін рахмет. Және Альбени шоколадына да көп-көп рахмет, еткені бұл дүниенің барлығын ұйымдастырған біздің ресми демеушіміз Альбени. Сіздерге былай енді утешительный приз деп қояйыншы. Осылай, көңіл күйлеріңізді тәтті жеп басыңыздар, қуантыңыздар өздеріңізді. Ал басты сыйлық Жансая өзіңе. Құтты болсын бірінші орын, кел бір құшақтап қояйын. Құтты болсын жеңісің. Біз бәріміз көрдік қой, Жансая қаншама күш салғанын, қаншама дайындалып, костюм, грим, бәр өз лайықты бірінші орынға деп ойлаймын өз басым. Расымен де қанша қаражаты кетті, қанша мәссаған ал керек болса. Шалқар сен алдың ба? Мынау кімге? Қай жерде хаты бар? Хаты бар екен. Шалқар сен алып бердің ба? Сыйластық ретінде Алибекпен бақытты болыңыз. Мәссаған маған ба? Қанғалып тұрым. Рахмет сізге. Сәбитжан ғой жіберіп жатқан. Ал саған жеңіс бірінші орын құтты болсын, орындарыңызға жайғассаңыздар болады. Мәссаған таңғалып қалдым ғой. Қандай керемет гүлшоқтары, күтпедім, көп-көп рахмет. Осындай әдемі нотада эфирімізді тәмамдайық. Айсажан бірден Альбени жеуге кірсіп кетіпті, біз де барып тәттілерімізді жейік. Жансая бөлісетін шығар қазір қатысушылармен. Сіздермен ертең 12:00 ТК арнасында бір болайық. Сау болыңыздар.